Сәлем достар, менің YouTube каналыма қош келдіңіздер. Бүгін біз баунти жасайтын боламыз. Ол үшін бізге кокос ұнтағы, қойылтылған сүт, шоколад және өсімдік майы қажет болады. Ең алдымен кокос ұнтағын қойылтылған сүтпен қосып араластырып, ішіндегі начинкасын жасап аламыз. Пищевая пленканы кесіп, осылай дайындап аламыз. Үстіне дайын болған начинкамызды салып, формаға келтіріп ораймыз. Орап болған соң, 1 сағатқа холодильникке салып қоямыз қатқанша. Енді шоколадты глазурь дайындайтын боламыз. Ерітілген шоколадымыздың үстіне біраз қасық өсімдік майын құйып араластырамыз. Начинканы холодильникке салып қатырып алдық. Енді бірнеше бөліктерге бөліп аламыз. Қолымызбен осылай формаға келтіреміз. Қатырылған начинкамызды осылай шоколадқа аунатамыз. Тағы да 10-15 минутқа холодильникке саламыз. Біздің баунтиміз дайын болды. Ас болсын. Егер видео ұнаған болса, лайк басып, комментарий қалдыруды ұмытпаңыз.